террористер жауапкершілікке тартылады, бас бостандығынан айырылады, біздің заңдарға сәйкес сотталады. Бүгін терроризмге боялдырған азаматтарды азаматтықтан айыру арқылы біз өзіміз осы жауапкершіліктен қашып отырған жоқпыз ба? Қазір терроризммен күресу тек қана менің пікірімше теологтардың ғана мүддесіндегі мәселе емес. Мына пікірмен толығымен келісемін деп айта алмаймын. Біріншіден стратегиялық мүдде мақсат ол діни сауатсыздықты жою. Діндарлық емес, діни сауатсыздықты жою.